Bizim halkımız azelden basına tüsken her kanday sınavlı, kıyın jağdaylardı sabır taqatlı, şıdamlıq bine jeñip ötedi. Bunu halkımızdan basıp ötken jolu əsirler devamındağı tarihi körsetip dur. Solay eken elimizdegi bugünkü jağday da ötkünçe. Elbette bunu da insaniyliqtin en ağla paziletlerin özünde jämlegen halkımız tez arada jeñedi. Jasırarlığı jok koronavirus infekciyasının memleketimizge kirip kelüwi köpçülük zamanlaslarımızdı qauterge saldı. Bazarlarda azıq-ovqat önimlerinin jetispeuşlük jağdayları sezledi hem. Bahalar ösip кетеде деген түсінік менен айрым пухарлар азауқаттың ғамына кірісті. Дұрыс. Бұндай уақытта қостырнақ ішіндегі сіплермелердің бақаларды жасалма түрде көтеру қаупі де бар еді. Соның ішінде Өзбекстан Республикасы бас министрі басшылығында түзілген арнаулы мемлекеттік комиссия тарапынан бұндай жағдайлардың алдын алу һәм болдырмау мақсатында Өзбекстан Республикасы бас прокуратурасы жанындағы экономикалық жинаятларға қарсы күресу департаменті һәм мемлекеттік салық комитетіне айрықша вазифалар берілді. Осы жыл 15 март күні Республикамызға коронавирустың келіп кіруі жарияланғаннан кейін Қазақстан Республикасы мемлекеттік салық басқармасы, прокуратура жанындағы департаментпен біргелікте іші группалар түзілді. Іші группаға салық басқармасы тарапынан 202 хадым жалп қылынып, осы хадымдарымыз әр бір районларға біріктіріліп, со базарларда һәм де нарқ-науаның тикарсыз асып кетуінің алдын алу бойынша жұмыстар алып барылып жатыпты. Осы жыл 16-18 март күндері СН телефонларға, со базарлардағы харидарлардан СН телефонларға хабарлар келіп түсті. Осы хабарлар тақыл ететін болса, 16 март күні 12, 17 март күні 18 хабар келіп түскен болса, бүгін күнге бұл хабарлар саны 2 есеге азайды. Бұл дегені халықтың ешқандай сарасымаға түспеуі, сонымен біргелікте нарқ-науаның со алдыңғы бағаларда сақланып қалуы бойынша салық органдарының департаментпен бірлікте жұмыстар алып барылып жатыпты. Бүгінгі көріп тұрғаныңыз міне Хожелі диқан базары болып, бұл базарда да міне ярмаркалар тәшкіл етілген. Бұл ярмаркаларда со арзан нарқ-науадағы миуе пазлары һәммесі жеткілікті түрде берден алушылар менен сөйлескенімізде ешқандай нарқларда фарктың жоқлығы, бір апта алдын қандай нарықта сатып алған болса, бүгінгі күнде сол нарықтарда сатып алып, ешқандай нарықтардың тикарсыз асып кету халатлары ұшыраспады. Бұл халат бойынша салық органы департаментпен біргелікте бұл жұмыстарды елді дауым еттірмектеміз. Ақиқатында да базарларымызды барып көрсеңіз, бақалардың тұрақлы екенлігін көресіз. Соның менен бірге, қазіргі күнде республикамыздың барлық районларындағы диқан базарларында арнаулы азық-ауқат өнімдері ярмаркалары шөкілместірілген болып, бұл жерлерде сапалы өнімдерді арзан бақаларда сатып алу мүмкін. Соны да айрықша айтып өту керек, бүгінгі күнде елімізде азық-ауқат қорлары жетерліше қамланған. Солай екен, бұқарларымыздың қауетеленуінің еш те орны жоқ. Қожайлы түмәні диқан базарындамыз. Адамлар әр қылы кепілерін айтып, міне бүгін өзіміз кеп көріп отырмыз, нарқ-науалар әуелгіде ешқандай өзгермеген. Әмі нәрсе кешіріміз 800 сом, пиязымыз 2500 әуелгіде әмі нәрселер. Әмі нәрсе орын орында, базарда жаныңа не керек әмі нәрсе бар. Базарымызда алдыңғы нарқ-науамыз қандай болған болса, әзірім сондай. Базарымызда осы уақытқа дейін қызмет етіп атқан болсақ, нарқ-науаларым өз жайында. Халқымызға айтарым, есатты уайымламай, келін, көрін өз ауан, өзлеріңіз деймен де көзіңіз бенен. Хәм мезаттың сеналары өз жайында алдың қандай алып сатқан болсақ, сондай сатып атырмыз, халқа қызмет көрсетіп атырмыз. Сыр емес, қазіргі күнде адамлар арасында азық-ауқат өнімлерінің бағасы менен байланысты әр қилы гәп сөздер, пікірлер тарқалмақта. Хәттеке айрым социалдық тармақ пайдаланушылары тарапынан бұл бағдардағы түрлі жалған информациялардың тарқатылуы айрым пұқарларды қауетерге қоймақта. Бірақ біз замандастарымыздан анық жағдайды білгіңіз келсе, базарларға келін дейміз. Ал енді сондай бір әр қилы затлар естіп отырмыз та, қалта-қалта ұн алып отыр екен, һәммесі жағы барақшасына продукты алып атырыпты деп естім. Ал оның не керек бар? Оның бәрін басып, ертең бахар шіріп кетсе, олардың бәрі өніп кетеді. Ал базарымызда һәме баға нормальный. Қадымгідей оны сол көздің бағасына свежий түрінде алғанға не жетсін? Ешқандай қауетерге орын жоқ меніңше. Бұның барлығы уақытша.
Енді диққатыңызды Тақиятас районында жайласқан Атияж Гузар жауапкершілігі шектеулі жәмиетіне қаратсақ. Бұл қарқана ұн өнімдерін ісілеп шығарумен жолданады. Қарқананың қуаттылығы күніне 270 тонна бидайды қайта ісілеуге мөлшерленген. Бұл дегені күніне 200 тонна ұн ісілеп шығарылады. Қарқанада бүгінгі күнде 4 түрдегі ұн өнімдері ісілеп шығарылмақта. Көріп тұрғаныңыздай, бұл жерде жұмыстар әдеттегідей давам етпекте. Қазіргі уақытта елімізде кіріп келіпатқан коронавирус инфекциясының біздердің жұмыс істеп баруымызға ешқандай тәсір көрсетіп отқан жоқ. Алдын қандай жұмыс істеп отқан болса, қазір жұмыс көлемі сол дәрежеде дәвам етіп отырды. Һәм шикізат өнімі іркіліссіз келіп тұрды. Қазіргі уақытта күніне 200 тоннадан зият ұн өнімдерін шығарып тұрмыз. Қазақстанның 4 районында тұрақты шақапшаларымыз бар. Сатылуы мен Тақиятас, Нөгіз, Бүйрене һәм Төрткүл районларында сауда шақапшаларымыз бар. Күллік сату көлеміне қарап, ұнлар тәмилленіп тұрды. Мемлекетіміз тарапынан біздерге берілген имканиятлардан пайдаланып, сол күндерге жетісіп істеп отырмыз. Басқа істемелерден инсаплы жұмыс істеп баруына шақырып қаламыз. Коронавирус инфекциясы ешқандай шекара білмей күн сайын дүнияның түрлі елдеріне кіріп бармақта. Әлбетте, бұл машқаланы сапластыру үстінде дүния алымлары бас қатырмақта. Біздің халқымызда бұндай сынаулы күнлерді әлбетте жеңіп өтеді. Пұқараларымыздан талап етілетұғын бір ғана нәрсе – санитария гигиеналық қағидаларға қатаң әмел етіп, сабыр сақлап жақсы ниет ету. Себебі халқымызда жақсы ниет ярым ырыс деген гәп бар.